Қазақстандық әзірлеушілер адамның бет әлпетін және құжатты тану технологиясын әзірлеп шығарды. Ол қаншалықты тиімді, және оған қаржылық мекемелер, ірі корпорациялар мен шағын компаниялар сенім білдіре ала ма? Толығырақ цифрлық Қазақстан хабарының бүгінгі санында. Қызметті алушы туралы деректерді толтыру үшін қаржы мекемелерінің немесе мемлекеттік құрылымдардың менеджерлері қанша уақыт жоғалтады? Бұл сұраққа статистиканың нақты жауап беруі екіталай. Өйткені бұл ұзақ уақытты алатын үрдіс. Жеке картаны қалыптастыру процесінде екі тарап та жеке жасушаларының маңызды бөлігін жоғалтады. Тапсырманы жеңілдетуге отандық әзірлеушілердің шешімдері атсалысқан. Қолдың жеңіл қозғалысы мен адам туралы мәліметтер қазірдің өзінде дерекқорға енгізілген. Аталмыш технология ірі телекоммуникациялық компаниялардың бірінің қызығушылығын оятқан, әрі оны дереу іске қосқан. Оно позволяет в первую очередь. Бұл ең алдымен біздің менеджерді кеңсеге немесе нақты жұмыс орнына бағынышты етпей, толық қызмет көрсетуді қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Ол үшін оған тек планшет қажет. Ақылды агентте жүзеге асырылған технология жеке куәлікті сканерлеу болып табылады. Бұл тұтынушылар картасын қолмен толтыруды автоматтандыруға мүмкіндік береді. Айтпақшы, ол біздің қызметтеріміздегі ең танымал қызмет түрі. Әзірлеме менеджерді жұмыс орнынан алшақтатады. Жеке карталарды ол кез келген жерде толтыра алады. Ұтқырлықты жоғарылату тұтынушы тарапынан сенімділікті арттырады. Если говорить о ақылды агент қосымшасының өзі туралы айтатын болсақ, онда біз қызметтердің үлесін планшет арқылы ұлғайттық. Яғни ұялы байланыс қызметтері 62%-ға артты. Демек, біздің барлық операциямыздың 62%-ы планшет арқылы өтеді. Егер куәлікті сканерлеу технологиясының өзі туралы айтатын болсақ, бұрынырақта келісім шартты толтыруға абонент кемінде 3-5 минут уақыт жұмсайтын. Қазір бұл үрдіс 1 минуттан аз уақыт ішінде жүзеге асады. Әзірлеушілер деректер қауіпсіздігінде назардан тыс қалдырмады. Менеджер де тұтынушы да олардың қауіпсіздігіне алаңдамайды. Қосымшаны компанияның қосалқы мердігерлері де пайдалана алады. Бірақ бұл жағдайда деректер қауіпсіздігіне ешқандай қауіп төнбейді. Приложение интуитивно очень понятное. Қосымша баршаға түсінікті, яғни оны арнайы уақыт жұмсап оқудың қажеті жоқ. Онда барлық жаңа қызмет көрсету бар. Мысалы, бұл қосымша жүзеге асқанға дейін қызметкердің компьютерінде 3-тен 5-ке дейін жүйе болды. Олардың әрқайсысы нақты функцияны қарауға тура келді. Қазір планшет жеткілікті. Ол бір терезеде бәрін көреді. Жүйе қарапайым, әрі үйренуге оңай. Әзірлеушілердің келесі шешімі бетті тану жүйесі. Мұның бәрі әрине цифрлық әлем үшін жаңалық емес, бірақ ерекшеліктері бар. Отандық шешім біздің елімізге бейімделіп әзірленген. Бизнес-процестерді жақсарту үшін біз жасанды интеллект саласының қазіргі жетістіктерін қолданамыз. Ол осы жасанды интеллекттің ішінде біздің ең көп жұмыс жасайтын бағытымыз ол компьютерлік көру саласы. Компьютерлік көру саласы ол фото және видео мәліметтермен жұмыс жасау арқылы пайдалы басқа да сандық мәліметтер алу саласы болып табылады. Бизнес-процестерді автоматтандыру әрі оңтайландыру әзірлеушілердің алдында тұрған басты міндет. Олар нақты міндеттерді шешу үшін цифрлық шешімдер ұсынып жатыр. Соның бірі құжаттарды тану жүйесі. В целом мы считаем, что жалпы алғанда мұндай заттарға деген қажеттілік, қызығушылық шын мәнінде көптеген компанияда бар. Ол сізді тіркеген қандай да бір бизнес орталықтан бастап болуы мүмкін. Біз мұндай жүйені әкімдіктерге тегін бергіміз келді. Олар біз әзірлеген жаңа технологияны қолданып көрсе дейміз. Себебі аталмыш технологияның барлығына қолжетімді болғанын қалаймыз. Болашақта жүйені тиімдету мақсаты тұр. Мұның бәрі тапсырыс берушілердің уақыттық шығындарын азайтуға, іс-әрекеттің пайдалы коэффициентін жоғарылатуға және жұмыскердің өзін дамыту үшін уақытын үнемдеуге бағытталған. Один из наших клиентов, он сказал, что біздің тұтынушыларымыздың бірі жеке куәліктің шын немесе жалған екенін анықтағысы келетінін жеткізді.
Ал біз өз тарапымыздан куәлікті ультра күлгін сәулесінде сканерлеп көруді ұйғардық. Егер куәлік қолданыста бар болса, онда түрлі түсті арнайы белгілерді көресіз. Ол куәліктің жалған немес екендігін анықтайды. Егер құжат қолдан жасалынған болса, ол түстер шықпайды. Осылайша жалған құжатты қолдану саптыйлады. Енді біреудің құжатын пайдалану іс-әрекеті жойылады. Ал сіздер әдеттегідей барлық жаңашылдықтар туралы Цифрлық Қазақстан хабарынан біле аласыздар.